шымкент қаласының әкімі мұрат әйтенов инвестициялық штаб отырысын өткізді жиынға шетелдік және жергілікті кәсіпкерлер қатысып алдағы уақытта атқарылатын жеті инвестициялық жобаның жоспарын талқылады мәселен өзбекстандық инвестор шымкентте құрамында компоненттер бар химиялық минералдық айтқыштар өндіруді қолға алмақ бұл жоба 2022-2023 жылдары жүзеге аспақ ал ауғандық инвестор болса медициналық бұйымдар өндіретін зауыт салуды жоспарлауда бұл жобаға жолдыс индустриалды аймағынан орын ұсынылып 2022-2024 жылдары жүзеге асырылмақ аталмыш жиында бұдан бөлек бірнеше жобалар қаралды бұл тұста қала әкімі шетелдік инвесторлармен бірлесе жұмыс жасауға дайын екенін айтып жобалардың жүзеге асырылуы барысында кездесетін мәселелер бойынша тиісті сала тапсырмалар жүктеді